Жаңа іскерлік бастамаларды қолдау бұл бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасындағы бағыттардың алғашқысы. Ал Аквайл жауапкершілігі шектеулі серіктестігі шөлмектегі ауысу өндірісін қолға алуды ұсынған. Жұмысына жаңа кіріскелі отырған серіктестікке Ресей жинақ банкінің еншілес қаржы институты 60 айға 14% жылдық сияқымен 40 миллион теңге мөлшерінде несие берді. Жобаның негізгі құралдарымен айналым қаражатын толықтыру қарастырылған. Жобаның жүзеге асуына бизнес жол картасы 2020 бағдарламасына қатысуы өз ықтималын тигізді. Бұл бағдарламасының операторы даму кәсіпкерлікті дамыту қоры болып табылады. Бүгінгі таңда серіктестікте 25-тен астам жұмысшы еңбек етеді. Халықты таза ауыз сумен қамтамасыз ету кәсіпорынның ең басты міндеті, дейді ұжым жетекшісі. Каждый должен пить чистую воду. Барлығы да таза ауыз сумен қамтамасыз етілуі тиіс. Біздің өніміміз ересектер мен балаларға арналған. Құрамында әртүрлі қоспалар жоқ. Ауыл тұрғындары таза ауыз суға қолы жетеді. Айта кету керек, Аквайл жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Чистополье селосында бір кәсіпкердің басына түскен мәселені шешуге атсалысуда. Бұл орайда даму кәсіпкерлікті дамыту қоры жасаған жеке бизнеске қаржылық емес қолдау көрсетудің даму көмек бағдарламасы септігін тигізді. Аталмыш бағдарлама аясында Аквайл кәсіпорны мүгедек кәсіпкерлерге демеушілік көрсетті. Айманкүл Райымбекова азық-түлік дүкенінің иесі. Оған мұздатқыш сыйға тартылды. Фонд даму нашли мне спонсора. Мен даму қорына тоңазытқыш қажет екенін айтып, көмектесулерін сұрап өтіндім. Олар маған Аквайл жауапкершілігі шектеулі серіктестігін айтып көмектесті. Мен осы серіктестікке алғысым шексіз. Маған қиын жағдайда көмек қолын созған жандарға рахмет айтамын. Даму көмек бағдарламасы мүмкіндігі шектеулі кәсіпкерлерге қолдау көрсетуге бағытталған. Ақшалай ғана емес, жиһаз қажетті, техникамен жәрдемдесу, сондай-ақ ақыл кеңестерін айтып барынша көмектесуде. Бағдарлама іске асырыла бастағалы өңірімізде 10 кәсіпкерге демеушілік көрсетілген. Гүлбану Ахметова, Жанара Дулатова, Юрий Искаков, ақпарат.